Assalamu alaikum ardaqtar ömet, keli eferde bet be bet bağdarlaması, sizlermen birge men Bergüvali. Bağdarlamamızın bugünkü konağı Aktöbe oblısının akımı Ералы Лукпанов Тоғжанат мырза, studiyamızğa hoş geldiniz. Şimdi bugün mine Astana'da Aktöbe investisiyalıq forumu öttü. Neticesi kalay, kalay öttü, kalay boldu. Jalpı osıdan bastasaq əngimizdi. Rahmet olsa Astana'da ötkizgü şeysin qabıldadıq, sebebi bükül köptegen elçiliklerin bäri osı jerde. Ірі компаниялардың орталықтары да осы жерде болғаннан кейін осында өткізуге шешім қабылдап, бүгін 37 мемлекеттің елшіліктері қатысуымен 100-ден аса инвесторлардың қатысуымен осы жаңа үлкен инвестфорум аяқталды. Енді арғай жүріп жатыр, ашық айтқанда, бірақ негізгі пленарный отырысы аяқталды. Нақты нәтижесіне келетін болсақ, осы қысқа уақыттың ішінде өткенде 720 миллион долларға үлкен келісімге келген болсақ, олар осы Астана қаласында өткізген үлкен форумның өзінде бүгін осы бүгінгі форумның айналасында 2.7 триллион ге жаңа келісімшартқа қол қойылды. Ол енді үлкен жобалар. Оның негізгі жобалардың бірі осы мына темір жолға байланысты. Темір жол заводы біздерде барын өздеріңіз Ильяса Балычын дейді ғой, сол завод барын білесіздер. Қазір соның айналасында үлкен кластер құрылып жатыр. Қазір сол темір жолдың мына дөңгелектері жасалатын завод салынады. Бір бөлек, ол мына 248 миллиардтың айналасында. Сонымен қатар үлкен 800 метрлік Қазақстанда тұңғыш рет рельстің ұзындығы 800 метр болатындай қазір рельстер салынатын болады. Ол енді үлкен жоба. Қазіргі мүмкіндігіміз 100-120 метрдің айналасы болатын болса, осы казаводтың құрылысы салынғаннан кейін осындай деңгейге жетеміз. Соны бір сөзбен айтқанда, оның бәрі мына осы темір жолдың жалпы мына үлкен кластері Ақтөбе облысында қазір орын алды десем артық емес. Екіншіден мына нефтехимия, мұнай химия үлкен заводы, оның құны 1.1 триллион. Сондықтан жаңа келісімшартқа қол қойдық. Сондықтан ол да бір үлкен бағыттардың бірі болады. Бұл ашына айтқанда өте терең өңдеу. Неге десеңіздер, нефтехимия болған айтты. Біздегі Қазақстандағы ең үлкен мәселенің бірі сол өңдеудің деңгейінің пока аздығы. Сондықтан оны енді үшінші передел дейді ғой, айтқанда соны айналасында ғана жүріп отыратын болса, қазір 4-ші, 5-ші, 6-ші деңгейлі өңдеу үшін бұл завод болашақта мүмкіндік береді. Сонымен қатар мына тұңғыш үлкен жобалардың маңызды жобаның бірі қант заводын салу қазір жоспарға алынып отыр. Түрік компаниясымен бүгін оған да қол қойылды. Енді қанттың мәселесі Қазақстанда үлкен сұрақтардың бірі болды ғой, сондықтан бұл мәселені де жаңа қол қойдық. Сонымен қатар мына транспорттық логистикалық хаб дейміз, өткенде Қазақстан темір жолымен қол қойған болатынбыз, соны салатын қазір ірі жеке түрік компаниясымен осы хабты салуға жаңа келісімге келдік. Енді ол мына склад временно хранение дейді, содан бастап аэропорттың жанынан басылады. Аэропорт пен темір жолдың ортасына осындай болашақта үлкен хаб салынады. Оның себебі де белгілі, себебі Ақтөбе облысы әуе қатынасы бойынша да қазір міне 5 рейс қазір ашылды. Келесі жылға 5 рейс, оның ішінде халықаралық Таиланд бар, Дубай бар, Прага сияқты мемлекеттермен қазір осында қарым қатынаста. Баку қаласы бар, сонымен оның ішінде біздің Қазақстан бойынша да Орал қаласы мен Өскемен, Көкшетау қалаларымен болашақта қазір үлкен рейстер ашылатын болады. Сондықтан логистикалық хабқа байланысты осы Ақтөбенің мына рейстерінде мүмкіндігін көбейтуіміз керек. Соған осындай нақты шаралар қабылданып отыр. Бүгінгі осы Ақтөбе инвестициялық форумында жалпы жиыны қанша келісімге қол қойдыңыздар? Жалпы қазір 7 үлкен келісімшартқа қол қойдық. Ол жерде ірі RG компаниясы мен Машкевич мырзамен де бүгін қол қойдық. Ол жерде енді үлкен қазір мына 900 миллиард құнында келетін осындай проектілерге қол қойылып отыр. Жақсы. Ақтөбенің ахуалы президенттің жіті назарында, өзіңіз жақсы білесіз. Осы мемлекет басшысының өңірге барған сапары кезінде айтқан бір сөзінен сілтеме келтірсем. Ақтөбе ел дамуына айрықша үлес қосып отырған аймақ. Қарқынды дамуға өңірде барлық мүмкіндіктер бар. Басты мақсат осы қарқында жоғалтпай өңірдің әлеуметтік-экономикалық өсімін арттыру деді. Ералы Лукпанов енді осы бір екі күнде, қателеспесем, осы Ақтөбе облысының әкімі болып тағайындалғаныңызға бұйырса 100 күн толады екен. Иә, солай. Осы аралықта енді аймақтың әлеуметтік-экономикалық даму бағытында жоғарыда айтқандардан бөлек басқа қандай жұмыстар атқарылды? Енді негізгі үлкен мәселенің бірі ол Қасым Жомарт Кемелұлының қойған тікелей тапсырмасы халықтың әл-ауқатына байланысты сұрақтарды қарастыру.
Onun ішіндегі қаланың өзінің көптеген сұрақтары болды. Ең алдымен халықтың айналасында айтылып отқан сұрақтардың бірі бұл мына жолға байланысты, естеріңізде болатын болса, сонымен қатар қаланың тазалығына байланысты көптеген сұрақтар күн тәртібінде тұрды. Сол жолдарды қысқа уақыттың ішінде шешуге жаңа шешуге тапсырма алынған болатын. Олар толықтай бүгін орындалды. 11 миллиардқа игерілмей жатқан жолдың бүгін толықтай игерілді деп айтуға мүмкіндік бар. Битумның үлкен мәселесі болған кезінде сол битумға байланысты оның бәрі игерілмей қалған. Соның бәрі қазір сол кезде 10 мың тонна 2 күннің ішінде табылған битумды әкеліп, осында біздің өзі құрылысшыларға берген арқасында бұл мәселенің бәрі шешілді. Ол жерден көпірдің сұрағы да көптен келе жатқан. Ол да шешілді. Қаланың тазалығына байланысты көптеген сұрақтар күн тәртібінде тұрған болатын. Осы мына 2 айдың күн сайын қазір қойып отқан үлкен сұрақтарымыз біздің қаланың тазалығы. Оның ішінде қаладағы көптеген шөптер, оның бәрі аллергиялық үлкен ауруларға аппаратында белгілі болатын. Сондықтан олардың бәрін тез арада шешуге жаңағы шаралар қабылдау керек болды. Ол шаралар қабылданды. Соның арқасында қазір енді бізге келетін көптеген сұрақтар ғой енді. Сұрақтарды мысалға шешім деңгейін қазір 15 күннен 2 сағатқа шейін қалдырып отырмыз. Соның арқасында бүгін 2 есеге халықтың арасынан келетін сұрақтар азайып отыр. Енді оның өзі президенттің осы бағыттағы тапсырмасының осы күнде орындалды деген айтуға болады. Ең үлкен сұрақтардың бірі бұл бұрыннан келе жатқан, енді орысша айтқанда дольщиктердің сұрақтары. Кезінде 540 семья болатын, енді ата-аналар кезінде мен келген бетте алдыма балаларымды алып келген жағдайлар болды. 2015 жылдан бастап сол келе жатқан үлкен мәселе, соны қазір шешімдері бәрі табылды. Келесі жылға дейін толықтай сол 11 үй болатын үлкен. Енді алдау арбауға түсіп қалған азаматтар ғой енді. Саламыз деп үлескерлер. Олар кезінде саламыз деп алған азаматтар ақшасын жинап халықтың жада қашуға біразы қашып та кетуге де ынтыланған. Оның бір екеуін қамауға тура келді. Қалғандары қазір басқа қолына келетін инвесторларға беру арқылы келесі жылдың аяғына шейін бұл мәселені толықтай шешетін мүмкіндік бар ғой деп ойлаймын. Сонымен қатар 2004-тен келе жатқан ұзақ құрылыс мәселесі де күн тәртібінде тұрған, оны халықтың бәрі жақсы біледі. 14 ол жерде үлкен сондай объект болатын. Оның да келесі жылдың аяғына шейін соның ана жартысын шешеміз. 2 жылдың ішінде толықтай шешуге мүмкіндік болады. Жақсы. Алғашқы 1,5 айда осы облыстың барлық ауданын аралап, кейбір енді әкімдер аяқ баспаған ауылдық округтердің тыныс-тіршілігімен танысты деген ақпараттар да шығып жатыр әлеуметтік желіден де. Осы тұста ауыл аманаты жобасын жүзеге асыруды жөн көрген екенсіз. Бұл жобаны енді вице-премьер болып тұрған кезде осы Жамбыл облысында енгізген едіңіздер. Осы жобаның тиімділігіне де қазір бұл қалай қолға алынып жатыр, осыны мағлұмат беріп кетсеңіз. Бізде облыста қазір 12 аудан, 12 ауданның бәрін аралап шықтым. Енді ауылдардың біразын аралауға мүмкіндігім болды, біразын әлі үлгерген жоқпыз. Енді болашақта қазір қалған ауылдарды да аралап шығамыз. Ол жерде Қасым Жомарт Кемелұлының қазір ол бүкіл тікелей тапсырмасы. Бұл үлкен жоба іс жүзінде кезінде Жамбыл облысында басталған жобаны вице премьер болып отырған кезде оны қолға алған болатынбыз. Ол халықтың кірісін өсіруге және жұмыссыздықты төмендетуге бағытталған үлкен жоба болатын. Бүгін Ақтөбе облысында бұл жобаны біз бастап кеттік. Жүзеге асып жатыр. Қазір алғашқы семьяға өзіне кредиттер беріп жатырмыз. Бірінші рет біздер ауылда, Қазақстандағы ауылдарымызға 2,5%-бен қазір кредит берудің қазір шешімі. Залогқа үйлерін қою арқылы 2,5%-бен бірінші рет мында кредит беріп жатыр. Өте төмен. Ашық айтқанда бүгінгі инфляциямен есептейтін болсақ, ол енді тегіннің айналасында деген болады. Бірақ түбіндегі ол қайырымы бар ақша, қайтарылатын ақша. Сондықтан бұл өте үлкен мүмкіндік. Оның нәтижесінде бүгін 41%-ға дейін сол бұнда 12 округтағы жүзеге асып жатыр. 12 округтағы 41 мың адамның қатысуымен бұл жоба қазір басталып кетті. Соның нәтижесі уже бүгін басталды. Ол жердегі соның нәтижесінде бүгін 41%-ға жұмыс орындарының жаңағы жұмыс орындарын қазір қысқартатын боламыз. 41%-ға шейін жұмыстың енді ең үлкен мәселе жұмыссыздық мәселесі ғой. Сондықтан оның да 1%-ға төмен түсірген кезінде біз оны керемет деп айтатынбыз. Қазір мына 41%-ға шейін шығатындай негіздемеміз бар. Сонымен қатар ол жерде екінші сұрақ халықтың кірісінің өсуі, ауылдағы халықтың кірісінің өсуі. Ауылдағы халықты қалай үйге алып қалу керек? Ауылдағы жастарды қалай ауылда ұстап қалу керек? Сөз жоқ, ең алдымен жұмыспен қамтамасыз ету керек, екіншіден кірісін өсіру керек. Үшінші, бұл жерде қойып отқан үлкен сұрақ ауылдағы білім саласы. Білімді қазір қалпына келтірмейтін болсақ, ауылдағы жастар ол жерге тұрмайды. Сондықтан ол мәселені де қазір Қазақстанда бірінші рет бір пәнді бір мұғалім 5 пән беретінді қазір тоқтатып, қазір онлайн режимге көшіріп 35
керемет жоғары квалификациядағы мұғалімдерге 600-800 километр жерде отырған балаларымызды онлайн режим арқылы қамтамасыз етуге шешім қабылдадық. Ол балалардың болашақта 15%-ға төмен ауылдағы мен қаламен салыстырғанда 15%-ға төмен білімнің төмендігінің арасын жоюға болашақта бағытталады. Үшінші мен жерде ерекше айтып кететін ауылдағы азаматтарды, жастарды қалай алып болу болады? Ол интернетпен қамтамасыз ету керек. Сондықтан мына келесі жылдың август айына шейін оны толықтай қамтамасыз ететін боламыз. Сондықтан осындай үлкен жобалар қазір қолға алынып отыр. Сонымен қатар президент өткенде 1 триллион ақшаны осы мына сельхоз кооперативтерге беру туралы үлкен шешім қабылдады. Бұл мына Қазақстандағы үлкен ауылдың мәселесін шешетін сұрақтардың бірі. Ауылдың сұрағын шешпей, қаланың мәселесін шешеміз деген сұрақтан аулақ болу керек. Себебі қаладан шығатын жыл сайын кімдер келеді олар? Мүмкіндігі жоқ, жұмыс жоқ жерден, сөз жоқ ауылдың жастары, білім болмаса да бәрі келіп қалаға топтасады. Сондықтан осындай үлкен жобалар стратегиялық болашақтағы Қазақстанның үлкен жобасы деп қарастыруымыз керек. Жалпы ауыл шаруашылығындағы жаңа экономикалық саясат деп қарастыру керек. Жақсы. Енді бұл жақсы екен, бірақ өңірдегі кейбір елді мекендерде әлі күнге дейін біздегі мәліметтер бойынша газ бен ауыз су жоқ дейді. Мәселе ол қашан түпкілікті шешуді көздеп отырсыздар енді мына өздеріңіз білесіз мына 27-ші қарашадағы осы мына біздің Екібастұздағы жағдайдың ондайдың қайталанбасын енді кім кепілдік бар, қалай кепілдік бере аласыздар, бұл мәселе қалай шешіліп жатыр, қалай қолға қойылды, жолға қойылып жатыр, осыны айтсаңыз. Бүгінде енді ашығын айтқанда 93-4% мына газбен қамтамасыз етіліп отыр ауылдар. Енді қазір мына қабылданған шаралардың арасында оны қазір 94-4%-ға шейін келесі жылға қамтамасыз етуге толықтай мүмкіндігі бар. Енді ол оңай жұмыстар емес. Енді қазір әсіресе алыс ауылдар қалып отыр ғой. Сондықтан енді 150 шақырым, 200 шақырымда жатқан ауылдар, олардың біразын мен аралап қарап шықтым. Сондықтан мына газбен қамтамасыз етудің 94-4%-ға жеткіземіз. Ал мына ауыз сумен қамту мәселесі 97-7%-ға жеткізетін мүмкіндік бар. Президент ол туралы 25-ші жылға дейін. 25-ші жылға шейін тапсырма қойылған, біз бірақ 100% деңгейінде 24-ші жылға жауабымыз деп қазір өзімізге мына жоспар алып отырмыз. Оны жүзеге асыратынымызда мен ешқандай күмәнім жоқ. Бүгін қазіргі мына күннің өзінде 98-де 1%-ға жеткізетін боламыз. Жақсы. Ақтөбе облысында жергілікті осы жұртты арзан азық-түлікпен қамтамасыз етуге бағытталған жобалар бар екенін білеміз. Тіпті осы бұл мәселеге қатысты президенттің айтқан сөзін тоқталып өткен келіп отыр. Ақтөбе облысы еліміздің азық-түлік қауіпсіздігіне зор үлес қосатын орталыққа айналуы керек. Үздік басқару тәжірибесін, озық технологияны қолдану қажет. Агросекторды дамытсақ, ауыл тұрғындарына жаңа жұмыс орындары ашылады, экономика қарқынды артады деген болатын. Ендеше осы өңір халқын президенттің айтып өткендей қолжетімді азық-түлікпен қамтамасыз ету жоспары бағытында не істеліп жатыр? Бұл енді үлкен, ашан айтқанда бұл мәселелі сұрақ қой, үлкен күн тәртібінде тұрған. Ол туралы үкіметте жұмыс істегенде де жұма сайын осы күн тәртібінде қойылған сұрақтардың бірі болатын. Қазір нақты бағыттар бойынша тұрақтандыру қоры бар. Тұрақтандыру қорына байланысты бүгін 2,2 миллиард ақша бөлінген. Сондықтан бұл бірінші күн тәртібіндегі күнделікті елдің дастарханында тұратын тамақтардың көлемі ғой. Сондықтан оны қамтамасыз ету үшін сондай схема жасалынған болатын. Сонымен қатар қазір мына айналым схемасы деген бар. Айналым схемасында 4,5 миллиард ақшаны қазір жұмсап отырмыз. Енді бұл да осы мына сирек кездесетін біздердегі тауарлардың түрлері бар, соны қамтамасыз етуге бүгін бағытталып отыр. Үшіншіден енді өзімізде шығаратын тауарлардың түрі де бар да, енді жалпы 32 түрінің ішінде 20 түрмен 24 түрмен бүгін облыстың өзі өзімізді қамтамасыз етіп отыр. Дегенмен қалған мына түрлермен де өзімізді қамтамасыз етуге байланысты нақты шаралар бүгін қабылданып отыр. Сонымен қоса көрші отырған облыстармен мен өзімізде шығара алмайтындар, мысалға тұз, мысалға күріш, бұлардың бәрін Қызылорданың әкімдігі өткенде келді, бұлармен келісімшартқа отырып бұл мәселелерді жаңа шешуге нақты шешімдер қабылдадық. Бірақ түбінде жемге жем келгенде осындай үлкен сұрақтардың бәрін өзімізде жаңағы ЛПХ дейміз ғой, личный подсобный хозяйство, қазақшаға аударатын болсақ бұл аула, ауланың ішіндегі бір семья. Сол семьяның ішінде өнімдерді шығару арқылы қол жеткізуге болады. Манағы ауыл аманатының негізгі мақсаты да соған бағытталған. Соның мына жүзеге асудың нәтижесінде бүгін бізде 10%-ға көкөністің түрлерін де бүгін шығаруға мүмкіндігіміз бар. Оның ішінде құс етін шығаруға бар. Мысалға Ақтөбе облысында негізгі ауыл шаруашылығында бәрі малға, малдың 90% бұл мал. Жылқысы бар, түйесі бар, басқасы бар деген сияқты. Құс еті бар болғаны 5-6% деңгейінде.
көкөністің деңгейі де мына төмен деңгейде де төмен қамтылып отыр. Олай болатын болса, осы үлкен жобаны әрбір ауылда соны шығару арқылы болашақта өзімізді өзіміз қамтамасыз етуге толықтай мүмкіндік болады. Ол бір. Екіншіден, сол арқылы импортозамещениенің сұрағында болашақта шешуге болатынына мен ешқандай күмәнім жоқ. Мына президенттің қазір тап берген тапсырмасын сәйкес 1 триллион Қазақстанда бірнеше 3 жылдың ішінде ғой жүзеге асатын болса, Қазақстанның өзі де бұл бағытпен өзімізді толықтай қамтамасыз ететін боламыз. Болашақта әрбір осындай тағамның түрлерін біз ана сауда орталықтарында жүріп қадағалап административный метод дейміз ғой, сонымен шешу емес, тек қана өндірісті көбейту арқылы ғана қол жеткізуге болатынына мен кәміл сенемін. Осы бағытта бүгін жұмыс жасап отырмыз. Оған қосымша Ақтөбеде бүгін елдің азаматтарына рахмет. Неше жылдан бері қазір аяқтарына тұрған шаруашылықтар, ауылдағы крестьянский хозяйство дейміз, шаруашылықтар 6000 басты товарлық кредит арқылы қажетті азаматтарға бөліп беруге бүгін шешім қабылдап отырмыз. 6000 бас. Бұл товарный кредитование, орысша айтқанда. Бұл жағдайы жоқ азаматтар, бірақ жұмыс жасаймын деген, өз өмірімді өзім қамтамасыз етемін, болашақта өз семьямды қамтамасыз етемін деген азаматтардың бәріне осы бағытта қазір көмек береміз. Ол мал шаруашылығы болуы мүмкін, ол құс шаруашылығы болуы мүмкін. Мысалы 5% қамтамасыз етілген, не болмаса көкөніс, сонымен қатар балық шаруашылығын бағытында дамытуға толықтай мүмкіндік бар. Жақсы. Осы Ақтөбенің санитарлық тазалығы жіті назарда, жалпы қаланы күл қоқыстан уақытылы арылту талай жылдан бері айтылып келе жатқан, күн тәртібінен түспей келе жатқан мәселе. Енді сен қозғалған сияқты өзіңіз барғалы жаңа жоғарыда айтып өттіңіз, жалпы бұл мәселені түбегейлі түпкілікті шешу үшін не істеп жатсыздар? Бұл енді ең үлкен мәселенің бірі болатын, халықтың көңілінде жүрген, көкейінде жүрген. Енді көшедегі мусор ғой, енді күнделікті адам тамақ ішкеннен кейін оның бәрі болады. Қаланың тазалығы, ашына айтқанда, әр азамат ол қаланың айнасы ғой. Қаланың тазалығы қаланың айнасы. Олай болатын болса, әрбір азамат үйін қалай таза ұстайтын болса, қаланы да солай таза ұстауымыз керек. Әр азамат үйіне қонақ қарсы алуға қалай дайындалатын болса, бізде қаланы сондай деңгейде дайындауымыз керек. Бүгінде таза бейсенбі деген 2 айлық үлкен жобаны жүзеге асырдық. Соның арқасында 54 мың адам қатысатын 2200-ден аса көшелерді бүгін тазаланып шықты. Сонымен қатар бұл жерде 420 сая бақтарды бүгін тазаланды. Бірақ енді бұнымен шектелмейді. Бұл тазалықтың сұрағы күн сайын жүргізу керек. Күн сайын, жұма сайын жүргізу керек. Олай болмайтын болса, оған жетпейміз. Сондықтан бұл күн тәртібінде тұрған үлкен сұрақтардың бірі. Бір сөзбен айтқанда, бүгіннің өзінде 21 мыңнан астам қоқыс қаладан шығарылып отыр. Енді ол үлкен мәселенің бірі. Ол күн тәртібінде күн сайын болатынына ешқандай күмәнім жоқ. Өткенде біздер жоспарға алдық, мына 60 мың көшет отырғызылуы бұл қалаңда ішінде көркеюіне де тазалығында әсер ететін дүниелер ғой. Сонымен қатар мысалға RG сияқты ірі компанияны кеше келісімге келіп 100 мың ағашты отырғызуға келісім берді. Сол сияқты ол тек қана бір компанияның айналасында ғана жүрмейді, көптеген компаниялардың бәрін осындай көгалдандыруға, қаланы тазалауға бәрін жұмылдыратын боламыз. Жақсы. Осы мемлекет басшысының тағы бір сөзін айта кеткім келіп отыр. Ол осы облыстағы жолдардың 50% сын көтермейтін жағдайда әкімдікке осы үкіметтің қолдауымен 25 жылға дейін барлық жергілікті жолдарды облыстық аудандық деңгейдегі жолдарды ретке келтіруді тапсырамын. Яғни 25 жылға дейін облыс аумағында барлық республикалық және жергілікті деңгейдегі жолдарды қалпына келтіру қажет деді мемлекет басшысы. Енді осы өңірдегі осы уақытқа дейін жөндеу жұмыстары жанданды, бірнеше ірі жоба жүзеге асты, битум тапшылығы да шешілген сыңайлы, және өзіңіз айтып өттіңіз. Бірақ енді мұның өңірде енді жол мәселесі тәмамдеуге болмайды. Онда облыс аумағында территориясы да қазір қателеспесем еліміздегі ең жер аумағы жөнінен ең үлкен облыс болды. Өйткені бірнеше облыс бөлініп кетті де бірінші орынға Ақтөбе шықты. Жер үлкен болғаннан кейін жол да көп болады. Енді бұл мәселені түбегейлі 25 жылға дейін шешу мүмкін бе? Мүмкін. Оған мүмкіндік бар. Жаңағыдай шет жағасын айтып қойдық, қысқа уақыттың ішінде мына берілген республикадан берілген ақшаның бәрі игерілді. Мына 536 шақырым жерлер бүгін жөнделіп отыр өткен жылдың өзінде. Бірақ енді алдымызда тұрған көптеген сұрақтар, әсіресе алыс ауылдардағы сұрақтарымыз әлі күн тәртібінде тұр ғой. Сондықтан бұған байланысты біз жалпы мына Ақтөбе облысында бүгін 70% айналасында қазір жолмен қамтамасыз етіп отырмыз. Негізі бұл басқа облыстармен салыстырғанда ең төменгі облыстардың бірі бүгін. Ашан айтқанда енді бізден төмен қазір батыс Қазақстан ғана облыс шығар, қалғанның бәрі басқаша деңгейде. Сондықтан осыны қазір қолға алынып отыр, толықтай түсінік бар. Қазір республикамен келісіп осы жолдарды салуға байланысты 763 километрдей жолды салу қазір жоспарланып отыр. Сондықтан ол енді қаланың жолдары бар, ауылдың жолдары бар, республикалық жолдары бар, облыстық жолдары бар, ауданның жолдары бар. Соның бәрін қосқанда 129
проектіні болашақта келесі жылдан бастап жүзеге асыратын боламыз. Енді жалпы сумманың көлемі 37.4 миллиард келесі жылға жоспарланған. Бірақ бұнымен тоқтап отқан жоқпыз. Неге? Себебі біздерде қазір транспорттың логистикалық хаб болғаннан кейін Ақтөбеден қазір Ұлғайсын, Ақтөбе Ұлғайсын деген үлкен жоба бар. Енді ол 300 километрге жуық бірінші категориялық жол салынатын болады. Оның проектінің сметінің документациясы жасады. Бірінші категория дегеніміз ол 4 жолақты жол. Себебі біздің жолмен Ресейден Өзбекстанға шығатын жол екені белгілі. Сонымен қатар үлкен Қостанай сияқты, Астана сияқты, Қарағанды сияқты жолдарға, жақтарға бұрылып кететін үлкен трассаның бойы да бар. Оны да жасауымыз керек. Сонымен қатар біздегі ең күрделі сұрақтардың бірі баяғыдан келе жатқан бұл Шалқар мен Қандыағаштың арасы. Бұл енді Шалқар мен Ақтөбенің арасы деп айтуға болады. Сондықтан бұл да күн тәртібінде тұрған сұрақтардың бірі. Министрлікпен қазір бұл сұрақты бірге пысықтап жатырмыз. Ол жерде де 300 километрдің айналасындағы жол келесі жылы министрліктің қолдауымен бұл жобаларды болашақта қазір бастайтын боламыз. Сондықтан бұлар көптеген осы мәселені шешуге мүмкіндік туғызады деп ойлаймын. Жалпы келесі жылдың өзінде жолмен қамтамасыз ету деңгейі 78-80%-ға жететін шығармыз деп жоспарлап отырмыз. Жақсы, осы аймақта экологиялық ахуал мәз емес, оны жақсарту үшін осы ірі компаниялардан бірімен меморандумға қол қойылыпты. Жоба құны 85 миллиард теңге көрінеді. Бастама көңілге қонды, қаражатты қомақты екен. Енді межелі міндетті орындау үшін не істемекші бұл бағытта? Қалай бұл қаржы қалай бақыланады? Бұл қазір вообще бұл мына жерде бұл бірінші экологияның сұрағы өте үлкен. Оған қазір арнайы жол картасын дайындап жатырмыз. Өткендегі үлкен келісімдер бойынша біздер мына бірінші Қазақстандағы ең үлкен проблемалық мәселе бұл Ақтөбедегі КОС дейміз. Кондиционно очистительное сооружение. Бұл енді ең үлкен халықтың шулап күн тәртібіне қойып отқан сұрақтарының бірі. Оны ЭБР арқылы өткенде үлкен келісімге келдік. Оның жобасы 60 миллиардтың айналасында келесі жылдан бастап қазір жобасы басталып кетті. Осыны қолға аламыз. Бұл экологияның үлкен бір сұрақтарының бірі. Екінші сол жақта тұрған полигон. Оның да сұрақтары қазір шешілуі нақты шешімдері бар. Оған байланысты қоғамдық кеңестің азаматтарымен бірге нақтыладық. Үшінші үлкен жобаларымыз жаңағы өзіңіз айтқан ірі компаниялармен. Жаңағы айтқан RG компаниясы 85 миллиард ақшасын қазір осы экологияның айналасын салатын болды. Ол жерде ашын айтқандай 2 үлкен цех бар. Үлкен цехтің ішінде 14 пеш бар. Сол пештен шығып жатқан халықтың ауаны улайтын дүниелердің бәрін 99%-ға 25-ші жылы жеткізетін боламыз. Ол бір. Екіншіден соның қазір мына ферросплавный газ дейді, орысша айтқанда, соның қазір толықтай утилизация жасап 100%-ға жеткізуде 25-ші жылға жоспарлап отыр. Сондықтан осыны жүргізу арқылы Алла қоса мына экологияның мәселесі де біраз Ақтөбе облысында тазаратын болады. 85 миллиард деген 3 жылға бөлінген ақша ол аз ақша емес. Бірақ бұнымен шектеліп отқан жоқпыз. Сол сияқты бізде ірі мысалға Ресейдің компаниялары бар, түріктердің компаниясы бар. Солардың алдына да осындай талаптар қойылатын болады. Сондықтан экологияның мәселесі қадағалауда болады. Жақсы, рахмет Ералы Лұқпанұлы. Мына енді студиямызға келіп, мына 100 күндігіңіздің қарсаңында сұхбат беріп отырғаныңызға рахмет. Осы бізде қазір енді 20 әкім бар ғой енді. Соның ішіндегі бірінші болып бетпе бетке келіп отырсыз. Енді сізбен бастаймыз. Сіз енді үкіметте жұмыс жасадыңыз, облыс әкімі болдыңыз, тәжірибеңіз бар. Енді сізге қарап басқа әкімдерді қимылдайып қозғалады деп ойлаймыз. Енді өткенде Қызылорданың әкімі Нұрлыбек мырза да келем деп уәде берген. Енді жалпы осы мүмкіндікті пайдаланып, сізге бір рахмет айтқым келіп отыр. Мына біздің хабар арнасынан мега жоба халыққа жолдама алған. Жеті қазынаны өзіңіз премьер-министрдің орынбасары болып тұрған кезде өзіңізге осы шілде айында, тамыз айының басында барып, осы жобаға жолдама, өмірге жолдама алған болатын. Сізге қолдау білдіріп, осы облыс әкімдеріне хат жазып, оларға қолдаңдар деп, сондай бір үлкен бастама көтеріп, бастамамызды сіз қолдаған болатынсыз. Соған осы жалпы жеті қазынаның, жалпы мына хабар агенттігінің көрермендерінің атынан сізге алғыс айтамын. Мен сізді мына өткенде хабардың 24 хабардың 10 жылдық болды. Сол үлкен тоймен біріншіден құттықтаймын. Бүкіл ел болып оны жаңағы тойлап жатты. Өздеріңіз айтып, бүгін себебі жалпы хабар агенттігінің өзінің орны Қазақстанда ерекше. Халықпен тікелей қарым-қатынасты байланыстыра алатын, тікелей ауылға дейін жететін бірде бір осы мына байланыс орталығы болатын болса, осы хабармен тікелей байланысты. Сондықтан осындай үлкен тойларыңызбен сіздерді де құттықтауға рұқсат етіңіздер. Амандықта, саулықта болайық. Жақсы, рахмет. Осы сенімді біз ақтайтын боламыз.
халықпен нөмі қарым-қатынасымыз. Біздің мақсат осы билік пен бұқараның арасында алтын көпір болу ғой. Солай, солай. Өте жақсы. Рахмет студиямызға келгеніңізге, Ерлі Лұқпанұлы. Өзіңізге. Осымен бүгін бетпе-бет аяқталды. Әрқашан бетпе-бет келгенде жүзімізге алмасын. Сау болыңыздар.